Ақтөбедегі лаңкестерге тойтарыс берген сарбаздың ерлігі еленді. Жазаға қанды оқиға кезінде террористерді қару-жарақ қоймасына жібермей, жанқиярлық танытқан Бақтияр Қайырбеков 3-ші дәрежелі айбын орден иемденді. Бұл марапатты президенттің өзі табыстады. Сондай-ақ Құнанбай фильмін түсірген ұжымда мемлекеттік сыйлыққа лайық деп танылды. Мемлекеттік сыйлықтан әркімнің де дәмесі бар. Алайда бүгінгі салтанатты шараға бұл марапатқа лайықты деп танылғандар ғана шақырылғаны анық. Сондықтан келгендердің көңілдері көтеріңкі. Тіпті қаһарлы көрінетін күшті құрылымдардың басшылары да жайдары. Президент келіп марапаттау рәсімі басталды. Rio'dagi Paralimpiadada altın taqqan Zülfiya Ghabidullina 2-ci dərəcəli Barıs ordenine layiq deb tanılıbdı. Al jazda Aqtöbedegi askeri bölümge şabul kezinde lankesterge toytarıs bergen sarbazdıñ da yerligi bağalandı. Endi ol esten ketpeydi ğo endi ol. Ömir men ölimnin arasında bolğan oqiğa jayın jay almaydı osı marapatı. Os marapat alğanına qonıştımın. Мәдениет саласындағы еңбегі үшін Алтынбек Қоразбаев та марапатталды. Биыл көрсетіліп, халықтың ыстық ықыласына бөленген Құнанбай фильмі де мемлекеттік сыйлықтан тыс қалмады. Екі әртіс пен қоюшы суретшісі де жеке-жеке төсбелгі тағынды. Киноны түсіріп, басты рөлді сомдаған Досхан Жолдасынов, осы туындының сценарийін жазуға атсалысқан Таласбек Әсепқұлов та сыйлыққа лайық деді дейді. Шынын айтып керек, Біржан Салдан көрі Құнанбай кішкене ауырлау дейді. Біз дайындығымыз жақсы болды, бірақ киноның үстінде қазақтың ұлы перзенттерінің бірі Таласбек Әсемқұловтың дүние салғаны. Өкінішке орай Таласбек бауырымыздың дүниеден озған адамға берілмейді екен. Сондай-ақ президент әкімшілігінің жетекшісі Әділбек Жақсыбеков пен жоғары сот төрағасы Қайрат Мәми де 1-ші дәрежелі барыс төсбелгілерінің иегері атанды. Бірақ та бұған жету үшін көп еңбектендіңіздер, таланттарыңызды салдыңыздар. Соның барлығының арқасында мінекей осында жетіп отырсыздар. Құтты болсын, ұзағынан болсын баршаларыңыз. Осы күндері жалпы Қазақстан бойынша 100-ден адам әр санаттағы мемлекеттік марапат иегері атанды. Бүгін арнайы шақырылғандарды марапаттау арқылы өзге де лайықты азаматтарға ықыласымды білдірдім деген Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздік мерекесімен де құттықтады. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Еркежан Хамзанова, Информбюро, Астана.